Екібастұз қаласының орталық жылу желісі тұтастай іске қосылды. Ендігі жұмыстар үйлердің кіреберісімен жертөлесінде, пәтер ішінде жүріп жатыр. Бұл учаскелерде 500-ге тарта адам жұмылдырылған, олар негізінен қатып қалған құбырларды қыздырып, жарылған батареяларды алмастырады. Естеріңізге сала кетейік, кеншілер қаласында апатты жою бойынша құрылған штабты басқаруға үкімет басшысының бірінші орынбасары жіберілген болатын. Роман Скляр кеше соңғы үй жылуға қосылмайынша өзінің Екібастұзда қала беретінін айтты. Қазір қалада 14 жылыну пункті жұмыс істеп тұр. Бізде 11 үй жылусыз күйде тұр. Бұл пәтерлерге, 11 үйдің пәтерлеріне бүгінгі күні жылу берілмеген деген сөз. Бірақ бұл жерде назар аударатын жағдай әр көп 11 көпқабатты үйдің әр подвалына жылу бірліктеріне жылу жеткізілді. Қазір циркуляция бар. Келесі біздің алдымызда тұрған міндет бұл үйдің ұстайықтары мен пәтерлердегі әр регистрге жылуды жеткізу болып табылады.